Коронавируспен ауырып шыққандар арасында қайта жұқтырғандар саны 800-ге жетті. Денсаулық сақтау министрі Алексей Цойдың айтуынша, бұл дер уақытында вакцина салдырмағандықтың кесірі. Министрдің айтуынша, бұрын ауырып шыққан адам енді қайта ауырмайды деген жаңсақ ойдан аулақ болу керек. Олар кезінде вакцина салдырмағандар. Соның кесірінен вирусқа тағы тап болып отыр, дейді Цой. Ондайлар бір Қазақстанның өзінде 800 адам, ал Еуропада әлемде мыңдап саналады. Сондықтан бұл көрініс бүкіл әлемде сақталып отыр. Айта кетейік, сәуірдің басында Алексей Цой қыркүйек айына дейін 10 миллион қазақстандыққа вакцина салып үлгереміз деген. Енді бұл межеге жете алмайтынын ай сайынғы мәлімет көрсетіп отыр. Министр болса, уәдесін орындай алмағандықтан қызметтен кету кетпеуін әлі шешпепті. Любой вопрос, кезгелген үкімет мүшесіне қатысты бүкіл сұрақтар мемлекет басшысына байланысты. Жұмысымыз қалай бағаланса, соған қатысты шешімде қабылданады. Бірақ вакциналау ол ерікті шара. Біз ешкімді мәжбүрлей алмаймыз.